Ұлы Отан соғысында, зар заманның тоғысында, фашистерді жойысуға, көтерілді барлық халық, бір-біріне болысуға. Аттанды ел қаламыздан, аттанды өр даламыздан, айырылдық әкемізден, айырылдық атамыздан. Таптатпадық бірақ бауды, қорғап қалдық көлді тауды. Соңғы соғыс дедік біздер, жеңдік дедік соңғы жауды. Бірақ сұмдар барда, жаулық торын құрған алда, бітпей деген соғыс құрғыр, қаңыз деген мұңдар барда. Сақтау үшін жерін аман, қорғау үшін елін аман, тыныштықты күзететін тағда толы қилы заман. Ауған тәжік арасында пәншінің сағасы еді. Шиқавыр шатқалы бар, соғыс болды, нанасың ба? Сол бір шақта көктемеді, қызғалдақтар көктебеді. Тыныштықты күзететін Қазақстан сарбаздарын бейбіт елдің өткен желі. Жау жатар ма бірақ тырынш, салды бірден шынақ ұрыс. Аяқ асты ешкімге келмей шыналды олармыз. Соқтықты жау аяқ асты, ешкімді олар аямасты. Сан қарудан жаудырды оқ, от пенен су араласты. Көк түтін шекараны, автоматтың жетер аны, зеңбіректер зіркілдейді найзағайдан бетер әрі. Тарсыл күрсіл кім түсінген, жатыр солдат сұр пішінмен. Көк түтіннің арасынан сарбаз аяп күн күрсінген, қып-қызыл қан бояпталды. Соңғы соғыс аяқталды. Соңғы соғыс өлгенді ешкім оятпады. Жау жеңілді қаңыз деген, соңғы соғыс аяқталды. Соңғы соғыс кім біледі? Мұңды аспан күрсінеді. Тәңір жасы төбедегі жаңбыр болып сіркіреді. Күн баталмай іркіледі, қарт тауларым сілкінеді. Қайта түлеп жер анамыз, мәңгілік ел нұр тіледі. Сарбаздары қазақтың, болсаңдағы азақтым, қарсы тұрдың жауларға, сөнбесін деп азат күн. Жер демей басқаның, бейбіт елдің ақ таңын, қорғап кеткен боздақтар, ұмытылмас аттар.